Саламатсыздар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы автокад жүйесінде объектілерді редакторлау. Дәріс мақсаты. Өткен дәрісті жалғастырып, автокад құрал саймандарын пайдалану арқылы графикалық объектілерді редакторлаудың басқа да тәсілдерімен танысу, редакторлау бұйрықтары көмегімен сызбаға әртүрлі өзгерістер енгізу. Дәріс жоспары. Бірінші, объектілердің айналы кескінін тұрғызу. Екінші, массив жасау. Үшінші, ұқсас объектілерді тұрғызу. Төртінші, объектілерді масштабтау. Бесінші, объектілерді қасиеттер терезесінде редакциялау. Объектілердің айналы кескінін тұрғызу. Объектілердің айналы көшірмесін салу үшін зеркало командасын қолданады. Зеркало командасын мәзірдің редактировит бөліміне немесе аспаптар панеліндегі команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Командалық жолда келесі команда пайда болады. Содан соң компьютер айналы көшірмесін жасау керек объектіні белгілеуді сынады. Тышқанның сол жақ батырмасын басу арқылы объектіні белгілейміз. Егер бірнеше объектіні белгілеу қажет болса, курсордың көмегімен рамкаға алып белгілейміз. Белгілеуді Enter пернесін басу арқылы аяқтаймыз. Содан соң компьютер симметрия өсінің бірінші және екінші нүктесін көрсетуді ұсынады. Командалық жолда симметрия өсінің бірінші нүктесін көрсетуді сұрайды. Келесі бұйрықта симметрия өсінің екінші нүктесін көрсетуді сұрайды. Объектілік байлаудың көмегімен осы сызықтардың ұштарын көрсетесіз. Келесі жолда бастапқы объектіні жою керек пе деген сұрауға жоқ деп жауап беру керек. Яғни клавиатурадан N әрпін басасыз. Enter клавишасын басқаннан кейін автокад команданы аяқтайды. Мониторда бастапқы объектінің айналы көшірмесі пайда болады. Келесі мысалда симметрия өсі қызылмен көрсетілген. Берілген объектінің айналы кескіні осы мысалда көрсетілген. Массив жасау. Массив командасы тік бұрышты немесе дөңгелек массивті жасауға мүмкіндік береді. Массив командасын мәзірдің редактировит бөлімінен немесе аспаптар тақтасындағы команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Команданы шақырған кезде экранда диалогтық терезе пайда болады. Егер тік бұрышты массив жасау керек болса, массивтің тік бұрышты массив түрін қабылдаймыз. Содан соң көбейтілетін объектіні таңдаймыз. Ол үшін выбор объект деген сөздің қасындағы батырманы басамыз. Объектілерді таңдағаннан кейін Enter бастырмасын басамыз, не тышқанның оң батырмасын шертеміз. Содан соң қатарлар мен бағандардың сандарын енгіземіз. Қатарларды арасындағы қашықтықты, одан соң бағандар арасындағы қашықтықты енгіземіз. Қажет болған жағдайда бұрылу бұрышын енгізуге болады. Диалогтық терезенің барлық сұрақтарына жауап бергенде, оның оң жақ бөлігінде нәтиженің кескіні көрсетіледі. Егер нәтиже дұрыс болса, окей батырмасын басамыз. Экранда берілген объектіден
массивтің жасалғанын көреміз. Келесі слайдта тік бұрышты массивтің мысалы көрсетілген. Егер дөңгелек массив жасау керек болса, массивтің дөңгелекті түрін қабылдаймыз. Сонда диалогтық терезе оң жақтағы суреттегідей болады. Содан соң көбейтілетін объектіні таңдаймыз. Объектілерді таңдағаннан кейін Enter батырмасын басамыз. Немесе тышқанның оң батырмасын шерттеміз. Содан соң массив центрін енгіземіз. Оны координаталармен немесе сызбада нұсқау арқылы енгіземіз. Содан соң массив элементтерінің санын енгіземіз. Және толтыру бұрышы енгізіледі. Диалог терезенің барлық сұрақтарына жауап берген кезде, терезенің оң бөлігінде массивтің алдын ала көрінісі бейнеленеді. Егер нәтижемен келісетін болсақ, окей батырмасын басамыз. Дөңгелек массивтің мысалы келесі суретке көрсетілген. Ұқсас объектілерді жасау. Подобие командасының көмегімен сызбадағы объектіге ұқсас және одан белгілі бір қашықтықта орналасқан объектілерді салуға болады. Бұл жерде ұқсас объектіні салу деп отырғанымыз объектінің нормалі бойымен белгілі бір қашықтықта объектінің сызықтарының ығысуын айтамыз. Подобие командасын редактировать мәзірінен немесе аспаптар тақтасындағы команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Командалық жолда келесі бұйрық пайда болады. Әрі қарай, жүйе ығысу өлшемін енгізуді сұрайды. Жүйеде бастапқы орнатылған өлшем 1 мм-ге тең болады. Ал төменде көрсетілетін мысалда, ұқсас объектілердің арасы 15 мм-ден болады. Сондықтан, жүйе ығысы өлшемін сұрағанда, командалық жолға 15 санын енгіземіз. Командалық жолда объектіні таңдау бұйрығы шығады. Келесі бұйрықта, объектіні жылжыту бағытын көрсететін нүктені сұрайды. Содан соң, берілген объектінің қай жағына жаңа объектіні түсіру керек болса, сол жағындағы кезгелген нүктені нұсқау керек. Автокад келесі сұрақты қояды. Яғни, ұқсас объектілерге жасау үшін объектіні таңдаңыз. Егер қажет болса, процесті әрі қарай жалғастыруға болады. Егер қажетті объектілерді салып болсаңыз, Enter пернесін басып, командадан шығасыз. Ығысы өлшемін командалық жолға жазып, немесе курсормен экранда екі нүктені белгілеу арқылы енгізуге болады. Бұл екі нүктенің арасындағы қашықтықты жүйе ығысы өлшемі ретінде қабылдайды. Ұқсас объектілерді жасауға мысал. Объектілерді масштабтау. Объектілерді үлкейту немесе кішірейту масштаб командасының көмегімен жүзеге асырылады. Масштаб командасын редактировать мәзірінен немесе аспаптар тақтасындағы команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Команданы шақырғанда командалық жолда келесі хабар шығады. Команда масштаб.
одан әрі қарай жүйе кішірейтілетін немесе үлкейтілетін объектіні таңдауды сұрайды. Объектіні таңдаңыз. Тышқанның сол батырмасын барысу арқылы қажетті объектіні таңдаймыз. Бұл жерде бірнеше объектілерді таңдаған кезде рамканы қолданған жөн. Объектілерді таңдауды Enter пернесін басу арқылы аяқтаймыз. Одан кейін автокад базалық нүктені сұрайды. Бұл нүкте объектілер тобындағы қозғалмайтын жалғыз нүкте болады. Базалық нүктені координаталарын пернетақтада енгізу арқылы немесе экранда курсордың көмегімен нұсқау арқылы енгізуге болады. Базалық нүктені енгізіңіз, бұйрығы шығады. Базалық нүктені анықтағаннан кейін командалық жолда масштаб коэффициентінің сан мәнін енгізу керек. Объектіні үлкейту үшін коэффициент бірден үлкен болу керек, ал объектіні кішірейту үшін бірден кіші болу керек. Масштаб коэффициентін енгізу бұйрығы шығады. Автокад таңдалған объектілерді үлкейтеді де команданы аяқтайды. Келесі мысалда объектіні екесе үлкейту командасы көрсетілген. Объектілерді қасиеттер терезесінде редакциялау. Свойства диалогтық терезесі автокад объектілерінің қасиеттерін көру мен өзгертудің негізгі құралы болып табылады. Бұл терезенің көмегімен редакциялауға жататын кез келген қасиеттерді өзгертуге болады. Оның ішінде, бірінші, барлық объектілерге тән жалпы қасиеттерді, түсін, қабатын, сызықтың түрін, сызық түрінің масштабын, баспа стилі, сызықтың қалыңдығын, гиперсілтеме, биіктік өзгертуге болады. Екінші, объектілердің оның ішінде парақ кеңістік түгіндегі көрініс экрандарында геометриялық қасиеттерін редакциялауға болады. Үшінші, мәтін мазмұнын және қасиетін өзгертуге. Төртінші, өлшем блоктарының барлық параметрлерін өзгертуге. Бесінші, гипербайланыстарды өзгертуге болады. Объектілер қасиеттер терезесін келесі жолдармен шақыруға болады. Бірінші, редактировать мәзірінен свойства пункты арқылы, екінші контекстік мәзір арқылы объектіні таңдағаннан кейін тышқанның оң батырмасын басып, контекстік мәзірден свойства бөлімін таңдау. Үшінші объектілердің ішінде көпсінің қасиеттері терезесін тышқанның сол батырмасымен объектіні екі рет шертіп қалып шақыруға болады. Төртінші пернетақтадан окно SV командасын енгізу арқылы. Диалогтық терезедегі параметрлерді шақыру, батырмаларының көмегімен жаңа параметрлерді қосымша диалогтық терезелерден таңдау арқылы енгізуге болады. Диалогтық терезеге сұр түспен берілген қасиеттер өзгертуге келмейді, және тек көрсету үшін ғана арналған. Диалогтық терезедегі қасиеттер тізімі белгіленген объектігі немесе объектілер тобына байланысты. Егер бірде-бір объект таңдалмаса, терезеде объект қасиеттерінің ағындық күйі туралы, баспа стилі туралы, көрініс экрандарының қолданбалы координаталар жүйесі туралы мәліметтер көрсетіледі. Көрсетілген суретте объект таңдалмаған жағдайда. Егер бір объекті таңдалса, терезеде бұл объектінің жалпы және геометриялық қасиеттері көрсетіледі. Мысалы, оң жақтағы суретте шеңбер таңдалған жағдайда. Егер бір типті бірнеше объектілер таңдалатын болса, терезеде осы объектілерге ортақ жалпы және геометриялық қасиеттері көрсетіледі. Егер әртүрлі типтерге жататын объектілер таңдалатын болса, терезеде тек жалпы қасиеттер көрсетіледі.
Кез келген қасиетті өзгерту үшін келесілерді орындау керек. Бірінші, объектіні немесе объектілер тобын таңдау керек. Екінші, свойство терезесінде қажетті қасиеттің алаңына кіріп, қажетті мәнді енгізу керек, немесе тізімнің ішінен таңдап алу керек. Автокад сызбада өзгерісті бірден енгізеді. Егер қасиеттер жаңа мәнді енгізу арқылы жүзеге асатын болса, осы жерде Enter пернесін басу керек. Үшінші, редакциялауды аяқтау үшін курсорды сызба алаңына алып барып, екі рет Escape пернесін басу керек, немесе кез келген басқа команданы шақыру керек. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.